الباري علام الأخبار. Azan KZ İslam portalı sunadi. Устаз Ерсін Әмре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субханаху Тағаланың қалауымен Бақара сүресінің тәфсірін үйренуді әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен өткен дәрісте 59-шы аятқа келіп тоқтаған болатын едік. 59-шы аятта Алла Субханаху Тағала қалаға кірген кезде Алла күнәмізді кешір деп кішірейіп кіріңдер дегенде әлгі адамдар сөзді өзгертіп, Алланың сөзі мазақ қылып кірген жайында айтылған аят. Одан кейін Алла Субханаху Тағала 60-шы аятта айтады. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Сонда Муса өз қауымына су сұраған еді. Біз оған аса таяғыңмен тасты ұр дедік. Сол сәтте одан 12 бұлақ атылып шықты да, әр ру өз суаттарын біліп алды. Оларға Алланың несібесінен ішіп жеңдер, тек жер жүзінде жамандық жаймаңдар дедік, дейді. Бұл жерде Алла Субханаху Тағала Муса алейхиссаламға және Бәни Исраилға берген тағы бір жақсылығын айтып кетіп жатыр. Бұл біз өткен жол айтқан яғни 40 жыл адасу болды, 40 жыл қаңғырып жүрді. Сол уақытта олар шөлдеді, су керек болды. Муса алейхиссаламнан олар су сұраған кезде Муса алейхиссалам Алла Субханаху Тағаладан сұрады. Дұға етіп сұрады. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ Қауымы үшін Муса алейхиссалам Алла Субханаху Тағаладан су сұрап дұға етті. فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ Сол кезде біз аса таяғыңмен тасты ұр деп айттық дейді. Бұл аса таяқ, қайсы аса таяқ? Әлгі Муса алейхиссалам Мәдияннан қайтып келе жатқан кезде, ол алдымыздағы сүрелерде келеді. Алла Субханаху Тағаламен сөйлесті. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى Ей Муса, оң қолыңдағы не деген кезде, «Қала хи асая» бұл менің таяғым деп айтқан аса таяқ. Осы таяқты Муса алейхиссалам жерге тастаған кезде жыланға айналды. Сол аса таяқпен теңізді ұрған кезде теңіз екіге бөлінді. Және осы аса таяқпен Алла Субханаху Тағала тасты ұр деді. Муса алейхиссалам тасты ұрды. Бұл тас кейбір уламалардың риуаяты бойынша жәннаттан түсірілген тас. Жәннаттан түсірілген, пайғамбардан пайғамбарға беріліп отырған. Соңында Шуайб алейхиссалам оны Муса алейхиссаламға табыстаған. Бұл бір риуаятта. Екінші бір риуаятта ол Тур тауынан алынған тас делінеді. Үлкендігі, қатты үлкен емес. 4 жағынан әр 4 бұрыш тас болған. Соның әр бір бетінен 3-тен бұлақ атылып шығып, содан 12 ата Бәни Исраил ұрпағы су ішті дейді. Бір риуаяттарда осылайынан келеді. Бірақ дұрысырағы Алла Субханаху Тағала Муса алейхиссаламға сондай мүмкіншілік берді. Кез келген тасты ұрған кезде ол тасты көтеріп жүруге ешқандай мұқтаждық жоқ. Кетіп бар жатқан жерінде кез келген бір тасты ұрса, сол тастан 12
бұлақтың көзі атылып шығатын. Сөйтіп, сол судан Бәни Исраил сусындайтын, кейін су ішіп болған кезде ол тоқтап қалады. Кез келген жерде осылай Алла Субхана ва Тағаланың олар құдіретін көрді. Жалпы тастан бұлақтың шығуы бұл күнделікті өмірде кездесетін нәрсе. Негізінде күнделікті өмірде кездесетін дүние. Құранда Алла Субхана ва Тағала «Ва инна минал хижарати лама ятафаджару минхул анхар». Тастан өзен атып, өзендер шығады деді. Ал адамның саусағының арасынан судың шығуы бұл күнделікті өмірде кездесетін нәрсе емес. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға берілген муъжиза Муса алейхиссаламға берілген муъжизадан үлкенірек, ұлығырақ еді. Хадисте білесіздер, Ибн Маджа тағы да басқа да мухаддистер келтірген, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға тостақ алып келді, сол тостаққа қолын салды да, сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам саусақтарының арасынан су шықты. Хадисте 1,5 мыңдай адам едік дейді. 1,5 мың адам сол судан сусындап тағы қосымша дәрет алатын суларын алған еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бұл мәселеде берілген муъжиза Муса алейхиссаламға берілген муъжизадан ұлырақ болып тұр. Кулу вашрабу мин ризқиллахи ва ла та'сау фил арди муфсидин. Алла Субхана ва Тағала оларға айтады: жеңдер, ішіңдер Алланың рызқынан, және жер бетінде бұзғыншылық жасамаңдар дейді. Ары қарай аяттың жалғасында Алла Субхана ва Тағала айтады: وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Бір кезде Исраил ұрпақтары, біз өткен дәрісте айтып кеткен мәнна ва сәлуа деген күнде келіп тұратын тамақтан жалықты. Сөйтіп, лән насбира аля таами уахид, біз бір түрлі тамаққа шыдай алмаймыз деді. Бұл жердегі шыдай алмаймыз деген сөз іштегі жек көруді білдіреді. Себебі сабырлық деген, яғни бір ауыр нәрсеге шыдауды, төзімділікті білдіреді. Олардың бұған сабыр ете алмаймыз дегені іштен бұл нәрсені жақтырмауын білдіреді. Олар: біз бір ғана қорекке шыдай алмайды екенбіз, біз үшін Раббыңа дұға қыл, бізге жердің көкөнісін, қиярын, сарымсағын, бұршағын және пиязын, кейбір жерлерде жуасын деп айтады, жуасын өндіріп берсін дедіңдер. Муса алейхиссалам оларға: жақсы нәрсені жаман нәрсеге айырбастайсыңдар ма? Ендеше Мысырға кіріңдер, сонда қалағандарың бар деді. Ақыры олар қорлық пен мұқтаждықта қалып Алланың қаһарына тап болды. Мұның себебі олар Алланың аяттарына қарсы келіп, күпірлік келтіріп, пайғамбарларды нахақ өлдірген, әрі Аллаға қарсылық істеп шектен шыққан еді. Яғни Алла Субхана ва Тағала оларды осылайша жазалады. Олар күнде келіп тұрған тамақты Алла Субхана ва Тағаладан тегін, ешқандай шаршаусыз, шалдығусыз келіп тұрған тамақты жақтырмады. Біз жалықтық ол тамақтан. Бізге басқа кәдімгі күнделікті жеп жүрген тамағымыз керек, Мысырда жеп үйренген тамағымыз керек. Алла Субхана ва Тағалаға дұға етіп сұра, бізге жерден сарымсақ, қияр, помидор, тағы басқа сондай нелер шығарып берсін, біз свежий салат жасап
нан мен жейік деген секілді. Енді майонез жоқ шығар, енді ол кезде майонез қосып сөйтіп свежий салат жасайық, бір сорпа істейік деген секілді осындай сөздерді айтты. Муса алейхиссалам оларға айтты. Қала атастабдилуна аллази хуа адна биллази хуа хайр. Яғни жақсы нәрсені немесе хайырлы нәрсені төменірек болған нәрсеге айырбастайсыңдар ма деді. Төменірек болу дегенде бұл жерде ғұламаларымыз айтады, яғни шығуы, келуі анық болған нәрсені ол егер өздеріңе қалдырылатын болса, ол шығады ма, шықпайды ма, бір Алла біледі, және яғни оның нәтижесі болады ма, мысалы егер сендер сол нәрсені екпекші болсаңдар, және сондай-ақ ол жерде ешқандай бір шаршау шалдығудың қажет жоқ. Сондай болған, дайын болған тамақты, тегін тамақты, күнделікті келіп тұрған тамақты сендер табылуы қиынырақ болған, күмәнді болған нәрсеге айырбастайсыңдар ма деген мағынада келген. Ихбиту Мисра, Муса алейхиссалам оларды жекіп, орсып айтып жатыр. Онда Мысырға барыңдар деді. Фа инна лакум ма саалтум, сол жерде сендердің қалағандарың бар деді. Бұлар қазір Алла субханала тағаланың бұйрығына қарсы шықты да адасуда, қаңғыруда жүр. 40 жыл қаңғыруда болды. Бұл олардың Алланың бұйрығына қарсы шығуының нәтижесінде бастарына түскен азап еді. Енді олар тәубе етіп, ары қарай Алланың бұйрығын орындаудың орнына тағы да басқа нәрсе сұрап жатыр. Және жалпы бұл бостандық, азаттық, Алланың бұйрығын орындау, бұның барлығы сабырды, кей жағдайларда адамнан құрбандықты қажет ететін нәрсе. Адамнан құрбандықты қажет ететін дүние. Яғни тегіннен тегін жеңіл еш нәрсе болмайды. Әр нәрсенің өзінің құнын төлеу керек. Енді күнделікті бір тамақты жеп жүрсің. Оған да Құдайға шүкір де, себебі Алла субханала тағала саған ол тамақты жеткізуге міндетті емес. Сен Алланың бұйрығына қарсы шыққаның үшін Алла сені осылай 40 жыл қаңғыртып қойды. Бірақ сол қаңғырып жүрген кезіңде де қиналмасын деп киіміңді кірлемейтін етті. Кез келген жерде Муса алейхиссалам тасты ұрған кезде су пайда болатын болды. Күнделікті олардың тамағы келіп тұрды. Және уазаллална алейкумул ғамам, біз өткен аятта оқып бергендей, күн өтпесін деп Алла субханала тағала әрдайым оларға бұлтты жіберіп қойды, көлеңке болып тұрсын деп. Енді сен сондай жағдайда жүрсің. Алла субханала тағала сенен құрбандық етуді, өзіңнен бір нәрсені шығаруды, пида етуді сұрап жатыр. Ал сен болсаң, бір тамаққа шыдай алмаймын, үйтсін, бүйтсін деген секілді сөздерді айтып жатсың. Яғни Алла субханала тағала міндет етіп жатыр. Муса алейхиссалам айтып жатыр. Егер сол нәрсе керек па, сендер сәл бір бостандыққа жету үшін, азаттыққа қол жеткізу үшін, сәл елдердің арасында құрметтерің болу үшін құрбандық етуге, қиыншылыққа шыдай алмайсыңдар ма? Онда Мысырға барыңдар деді. Ихбиту Мисра. Мысырға барыңдар. Қайтадан сол Фирауынның еліне барыңдар. Құл болыңдар. Сол жерде құл болып жеп, құл болып жүріп, әлгі пиязды да жейсің, сол жерде картошканы да жейсің, сәбізді де жейсің, сарымсақты да жейсің, салатыңды да жейсің. Бар, егер қаласаң, солай құл бол да жүре бер сол нәрсені жегеніңе мәз болып деп Муса алейхиссалам оларды жекіп айтып жатыр. Яғни адам білуі керек. Негізі кез келген жақсылық оңайлықпен келмейді. Ғұламаларымыз айтады ғой, "Ман лам такун бидаятуху мухриқа, лам такун нихаятуху мушриқа" дейді. Кімнің бастауы мухриқа, негізі күйдіруші деген сөз. Күйдіретіндей қиын болмаса, оның соңы жарқын, жақсы болмайды дейді. Білім жолында да, кез келген жолда адам қиналу керек, сәл өзін құрбан етуі керек, шахуаттарын құрбан етуі керек, қиналған нәрсесіне шыдауы керек. Сол кезде артынан Алла субханала тағала адамға жақсылығын береді. Ал бір тамақты болған шыдай алмай, өзіңнің, оның өзі де Құранда Алла субханала тағала айтқандай, "Фабима касабат айдикум", күнәңнің себебімен келіп тұрған нәрсеге тағы да еркелеуің
бұл әлбетте Алла Субханала Тағаланың алдында дұрыс емес. Бұл Алла Субханала Тағаланың алдында дұрыс емес. Муса алейхиссаламды қауымын жекіп айтып жатыр: қаласаң, онда Мысырға бар дейді. Әлбетте ол Мысырға қайтып бара алмайды. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. Және оларға Алла Субханала Тағала зилля, қорлық, мәскәнә, мұқтаждық деген нәрсені беріп қойды. Дорибат араб тілінде жалпы негізі бұл жерде қандай мағынада қолданылды? Араб тілін, яғни мысалы, балшықты алып дуалға ұратын болсаң, дуалға келіп жабысып қалады. Соны араб тілінде балшық дуалға ұрылды деген сөзді қолданады. Ол жабысқан кезде әрдайым сонымен бірге болады. Сол секілді Алла Субханала Тағала бұларға қорлық пен мұқтаждықты беріп қойды. Бұлар қай жерде болса да, қай уақытта болса да, қорлықта болады, мұқтаждықта болады. وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. Және олар Алланың ғазабына ұшырады. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ. Себебі олар Алланың аяттарына күпірлік келтіреді. Қараңыздар, қанша Алланың кереметтерін көріп жатыр, Алланың мұғжизаларын көріп жатыр, құдіретін көріп жатыр. Муса алейхиссаламның Мысырда жүрген кезінен бастап қазіргі уақытқа дейін теңіздің қағайырылғанын көрді. Муса алейхиссаламның аса таяғының жыланға айналып кеткенін көрді. Соны көріп сиқыршылардың иман келтіргенін көрді. Бастарына Алла Субханала Тағала бұлтты алып келіп қойып, көлеңкелетіп қойғанын көрді. Әр уақытта тас жарылып, содан су шығып жатқанын көрді. Алла Субханала Тағала барлық оларға өзінің белгілерін, құдіретін көрсетіп жатыр. Бірақ солай бола тұра, олар әрдайым күфірлік келтіреді, пайғамбарына қарсы шығады. Сол үшін Алла Субханала Тағала оларды қорлыққа, мұқтаждыққа және өзінің ғазабына салып қойды. Зәлика, оның себебі бианнахум кану якфуруна биаятиллах. Олар Алланың аяттарына күпірлік келтіретін, ва яқтулуна набийина биғайрил хақ. Және Алланың пайғамбарларын нахақтан жазықсыз өлдіретін еді. Нахақтан жазықсыз өлдіретін. Бұл мынау тура Муса алейхиссалам кезіне қатысты. Муса алейхиссалам кезіндегі қауымға айтылып жатқан жоқ. Одан кейінгі пайғамбарлардың кезінде олар біраз пайғамбарларды өлдірді. Яхия алейхиссаламды өлдірді, Закария алейхиссаламды өлдірді. Олардың кітабында аты келеді Аримия деп. Сол пайғамбарды өлдірді. Айса алейхиссаламды өлдірмекші болды. Кейбір патшаларының бұйрығымен қанша пайғамбарлар өлім жазасына кесілді. Олар пайғамбарларды өлтіруге дейін барды. Биғайрил хақ, және нахақтан. Бұл жерде нахақтан деген сол өлімнің дұрыс емес екендігін растау үшін келген. Ешқашан пайғамбарды өлдіруге рұқсат болатын жағдай болмайды. Бізде жалпы адамды өлім жазасына кесуде нахақтан өлдіру бар, және ол соған лайық болған кезде өлдіру бар. Соған лайық болған кезде өлдіру бар. Шариғатта белгіленген жазалар бар. Ол кезде ол адамды өлдіру, өлім жазасына кесу шариғат тұрғысынан міндет болады. Бір адам екінші бір адамды өлдіріп қойды, туысқандары кешпейміз деді. Бізге оның құнын төлемей қойыңдар, біз бұның жазаға тартылғанын қалаймыз деді. Бұл кезде ол адамды ол адамнан кек алу, өлдіру міндетті болып табылады. Бұл манағы биғайрил хақ, яғни нахақтан өлдіру болып есептелмейді. Ал енді уаяқтулуна набийина биғайрил хақ, нахақтан жазықсыз пайғамбарды өлдіретін дейді. Енді жазықты болып пайғамбарды өлдіру мүмкін ба? Мүмкін емес бұл нәрсе. Биғайрил хақ бұл істің дұрыс емес екендігін растап келген сөз. Мысалы, Құранда Алла Субханала Тағала айтады: وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ. Кімде-кім
Алламен бірге басқа нәрсеге табынса дейді, ешқандай дәлелсіз табынса. Енді Алладан басқаға табынған адамның дәлелі болуы мүмкін ба? Бір қайсы бір уақытта дәлелі болып, соны дұрыстап беретін нәрсе болуы мүмкін ба? Сол істі ақтап беретін болмайды ешқашан. Бұл жерде ля бурхан алях деген әлгі істің жамандығын көрсету үшін, яғни ешқандай дәлелсіз адасып кім Алладан басқа нәрсеге құлшылық жасаса деген мағынада. Сол секілді уяқтулуна набийина биғайрил хақ, яғни пайғамбарларды олар жазықсыз нахақтан өлдірді. Залика бима асау ва кану яътадун, және бұл Аллаға қарсы келіп шектен шыққандықтары үшін дейді. Алла субханала тағала бұларды осылайша жазалап қойды. Алла субханала тағала ары қарай айтады. 62-ші аятта: Инналлазина аману валлазина хаду ван-насара вас-сабиина ман амана биллахи вал яумил ахири ва амила салихан фалахум ажрухум инда раббихим ва ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Иман келтіргендер, яһудилер, насаралар, яғни христиандар, вас-сабиин, сабииндер, ман амана биллахи вал яумил ахир, арасынан Аллаға, ахиретке сенген, ва амила салиха, ізгі амал жасағандар, фалахум ажрухум инда раббихим, оларға Алланың алдында ізгі амалдар үшін сауаптар бар, ва ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун, және оларға ешқандай қорқыныш келмейді, және олар қайғырмайды дейді. Бұл аятта Алла субханала тағала бірнеше топтарды санап жатыр. Инналлазина аману, иман келтіргендер дейді. Валлазина хаду, яһудилер, ван-насара, христиандар, сабииндер. Солардан кімде-кім Аллаға қиямет күніне иман келтірсе, және ізгі амал істесе, оларға Алладан сауап болады, қорқыныш болмайды, және олар қайғырмайды деді. Бұл жерде иман келтіргендер деген кім? Бұған қатысты ғұламалардың арасында әртүрлі көзқарас бар. Ибн Аббас радиаллаху анхумадан келетін сөз, келетін риуаятта инналлазина аману, иман келтіргендер деген сөзден мақсат, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дүниеге пайғамбар болып жіберілмей тұрған кезде пайғамбарымыздың келетіндігін біліп, соған иман келтіріп, және яһуди христиандардың адасқан ақидасын ұстамағандар деді. Білесіздер, Бани Исраил кітабын өзгертті. Олардың кітабына түрлі адасушылықтар кірді. Пайғамбарларына қатысты, Аллаға қатысты. Сол нәрселерге сенбестен дұрыс иман келтіргендер дейді. Біріншісі. Валлазина хаду ван-насара, яһудилер, насранилар, сабииндер. Сабииндер деген бұл Бани Исраил яһудиліктен алған ақида дінін, христиандықтан алған, тағы да басқадан үстіп бір аралас бір сондай не шығарған адамдар. Сабиин деп аталады. Олардың негізгі ақидасы жалпы олар жұлдызға табынады. Яхия алейхиссаламды өздерінің пайғамбары деп біледі. Енді олардың арасында да түрлі көзқарас бар. Бір жердегі сабииндерде бір ақида, екінші бір сабииндерде екінші бір ақида болды. Жалпы бірақ оларды жинайтын нәрсе сол олар жұлдыздарға табынатын. Алла субханала тағала жұлдыздарды жаратты да жұлдыздарға сондай мүмкіндік берді, жұлдыздар әлемді игеріп басқарады дейтін. Сол үшін де олар жұлдыздарға табынатын, а жұлдыздар өз кезегінде бір жаратушысы Аллаға табынады деп есептейтін. Ибрахим алейхиссаламның келіп жұлдызға табынып жатқан адамдарды көргендері де осы ақидада болған адамдар. Әлі келіп айтты ғой. Жұлдызға табынып жатқандарын көрген кезде оларды ойландыру үшін мен де сендермен бірге табынайын деп, таңертең жұлдыз жоқ болып кеткен кезде мынау қандай нәрсе, бұл Құдай болуға лайық емес деп, осылайша оларға дағуат еткен еді. Басым көпшілік ғұламалардың көзқарасында бұлар әхліл китапқа кірмейді, және
бұларға үйленуге болмайды, бұлардың қыздарына және бауыздаған малдары мұсылмандарға халал болмайды. Имам Абу Ханифа рахимахуллахтан бұлар әхлі китапқа кіреді деген риуаят келеді, бірақ ғұламаларымыз айтады, ол кісі көрген, ол кісі білген сабииндер негізі өздерін христиан етіп көрсетіп жүрген, сол кездегі саясаттың себебімен мынау Шам өлкелерінде бұл жақтарда римдіктер болды, олар христиан дінін ұстанды, мына жақта фурстар болды, олардың өзінің діні болды. Сол себеппен өзінің негізгі ақидасын жасырып жүрген адамдар еді дейді. Ал бірақ шынайы сабииндер олар әхлі китап болып есептелмейді. Енді осылардан кімде-кім Аллаға шынайы иман келтірсе, ақирет күніне иман келтірсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға иман келтірсе дейді, пайғамбарымыз келгеннен кейін, онда Алла субханала тағала олардың тәубесін қабыл етеді, олардың иманын қабыл етеді, оларға сауап беріледі және оларға ешқандай қорқыныш, қайғы болмайды дейді. Бұл бірінші тәфсир. Екінші тәфсирде ғұламаларымыз айтады, екінші риуаят келеді. Бұл имам Суфиян ас-Сауриден келеді. Инналлазина аману деген иман келтіргендер деген сөзден мақсат, бұл жерде тілімен иман келтіріп, жүрегімен сенбегендер дейді. Себебі Құранда Алла субханала тағала осы Бақара сүресінің бас жағында үш түрлі адамдарды айтып кетті. Үш түрлі адамдарды. Бірінші мұсылмандар, шынайы мұсылмандар, одан кейін кәпірлер, одан кейін мунафиқтер. Енді мына жерде сол мунафиқтерді айтып жатыр. Тілімен иман келтіріп, жүрегімен иман келтірмегендер, яһудилер, насранилар. Яһуди, насранилар олар әлі кәпірлерге кіреді. Тілімен иман келтіргендер мунафиқтер. Солардың барлығы шынайы пайғамбарымызға иман келтіріп, Аллаға қиямет күніне сеніп, ізгі амал жасайтын болса, Алла субханала тағала оларға сауабын береді дейді. Фалахум ажрухум инда раббихим. Алланың алдында оларға сауаптары беріледі, сауаптары бар дейді. Алдында деген сөз бұл жерде айында бір мекенді білдіру үшін келген сөз емес. Бұны кейбір адасқан топтар мекен деп түсінеді. Негізінде араб тілінде Алланың алдында, Алланың қасында, Алланың жанында деген сөз ол міндетті түрде мекенді білдіретін сөз емес. Мысалы, уайндаһу мафатихул ғайб. Алланың қасында ғайыптың кілттері бар деді. Ғайыптың кілттері бар деген, яғни Алланың қасында темір көптеген кілттер бар деген мағынадағы сөз емес. Немесе ілгі мусауаматан инда раббик. Алла субханала тағала тас жаудырған кезде қауымдарға Алланың жанында, Алланың қасында жасалған дейді. Бұл жерде де әлбетте ол Алланың бұйрығымен жасалған деген мағынада келген сөз. Сол секілді инда раббихим деген Алланың алдында деген, яғни ертең қияметте деген мағынаны береді. Уала хауфун алейхим уала хум яхзанун. Оларға ешқандай қорқыныш жоқ. Қорқыныш бұл болашаққа қатысты болады. Яғни олар болашағы үшін қорқып алаңдамайды. Уала хум яхзанун. Және өткен шақтары үшін олар қайғырмайды дейді. Алла субханала тағала ары қарай енді Муса алейхиссаламның қауымына қатысты тағы бір мына сөздерді айтады. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Біз сол кезде Тұр тауын бастарыңа төндіріп тұрып, сендердің уағдаларыңды алып, ақирет азабынан сақтануларың үшін біз берген кітапты мықты ұстап, ондағы ережелерді естеріңде сақтаңдар деген едік деді. Бұған қатысты риуаят келеді. Муса алейхиссалам Таурат кітабын алып келген кезде, оның ішінде бұйрықтар бар, қайтарулар бар. Бәни Исраил қауымы қиналып, оны қабылдағысы келмеді. Сол кезде Алла субханала тағала олардың үстіне тауды әкеп төндіріп қойды. Кәдімгі тауды жерден жұлып алып, тау тура төбелеріне келіп тұрды. Сонша муажизаларды, сонша Алланың құдіретін көріп тұрып, енді тағы да қабылдамайсыңдар ма? Қабылдамасаңдар, қазір мына таулар үстеріңе түсіп кетеді деп, сөйтіп
олар қабылдады. Хузу ма атайнакум биқува вазкуру ма фи. Біз берген нәрсені жақсылап алыңдар, бекем ұстаңдар, және оның ішіндегіні үйреніп, амалға жүзеге асырыңдар, түсініңдер, лааллакум таттақун, тақуалыққа қол жеткізулерің үшін дейді. Муса алейхиссаламның қауымы осылайша Муса алейхиссалам кітапты алып келген кезде Тауратты олар бірінші басында қабылдамаймыз деп бас тартты. Алла субханала тағаланың осылай құдіретін көрді, сөйтіп өздерінің жандарына қорқып қабылдады. Сумма таваллайтум мин баъди залик. Кейін уағдадан тайып бет бұрып кеттіңдер. Қайтадан тағы да күпірлікке салынып жатыр. Өзі қарап отыратын болсақ, яғни бұл қауым субханалла өзі сондай қауым. Бір нәрседе тұрақты емес. Бір Аллаға табынғысы келмейді. Әрдайым әйтеуір басқа нәрсені істегісі келеді. Иджаллана илаха, бізге құдай жасап бер дейді, бұзауға табынып кетеді. Тауратты алып келсек, оны қабылдамайды. Субханалла. Кейін уағдадан тайып бет бұрып кеттіңдер. Фалаула фадлуллахи алейкум ва рахматуху лакунту минал хасирин. Сендерге Алланың кеңшілігі, қайырымы болмаса, сөз жоқ, зиян тартушылардан болатын едіңдер деді. Алла субхана ва тағала олардың тағы да тәубесін қабыл етті, оларды кешірді. Кейін себебі олай болмағанда лакунту минал хасирин, сендер зиян шегушілерден болатын едіңдер деді. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Енді Бәни Исраилға қатысты тағы бір мәселе. Бұл араларыңдағы сенбі күні шариғат шегінен шыққандарды сөзсіз білесіңдер деді. Біз оларға маймыл болып абыройларың кетсін дедік деді. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Бұл жазаны олардан ілгергі және кейінгілер үшін ғибрат, тақуалар үшін насихат еттік деді. Бұл кейінгі Бәни Исраил қауымында болған оқиға, олардың кезінде сенбі күні балық аулаудан Алла субханала тағала оларды тыйды. Басқа аяттарда ол келеді. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ. Аятта келеді, сенбі күні сәбіт балық аулаудан олар тыйылған еді. Және Алла сынақ етіп оларға сол сенбі күні басқа уақытта келмейтін балықтарды жинап қойды. Соншалықты балықтың көптігінен су көрінбей кететін. Басқа күні олай болмайды. Сөйтіп олар не істеді? Бүйтіп теңіздің өзеннің жанынан үлкен орлар қаза бастады, шұңқыр ашылып жабылатын қылды. Теңізден су ашылады, кейін қайтадан жабылады. Олар сенбі күні балықтар жиналып келген кезде анан ашып жібереді, су ағысымен, соның күшімен балықтар кіріп кетеді. Ана ішінде су таяз, қайтып шыға алмайды, жауып қояды. Жауып қояды да жексенбі күні келіп, соны аулап алады. Алла субханала тағала оларға бұлай істемеңдер десе, олар Алланы алдамақшы болды осылайша. Біз аулап жатқан жоқпыз дейді. Біз әше мұнда кіргізіп қойып жатырық деп, жексенбі күні келіп ауламақшы болатын. Үстіп, олар балық аулау мәселесінде шектен шықты. Сендер оны білесіңдер деді. Иътадау минкум фис-сабт. Фақулна лахум куну қирадатан хасиин. Алла субханала тағала сол қауымды солай істегендерді жазалады. Абыройлары кеткен маймылдарға айналыңдар деп Алла субханала тағала бұйрық етті. Сөйтіп олар маймылдарға айналды. Маймылға айналғанда да ол түрі маймылға айналды, сөйлеу мүмкіндігінен айырылды, бірақ өзінің жаратылысының өзгергенін олар білетін. Өзінің жаратылысының өзгергенін білетін. Бұлар енді ары қарай өмір сүрді ме, сүрмеді ме, Аллаху алам. Бірақ Ибн Аббас радиаллаху анхумадан келген бір риуаятта Алла субханала тағала оларды осылайша 3 күн жазалады, 3 күннен кейін олар өлді дейді. 3 күннен кейін өліп кетті дейді. Бұны Алла субханала тағала алдыңғыларға және кейінгілерге үлгі болсын және Құдайдан қорыққандарға насихат болсын деп істедік дейді.
Бұл алдыңғыларында кітабында келді. Және одан кейінгілерге де, яғни мұсылмандарға да, тақуаларға үлгі болсын деп Алла Субханаху тағала осылай істеді. Сол үшін де кейбіреулер, мысалы, яһудилерге қатысты айтады. Яһудилерді кейде маймылдардың ұрпағы деп те атап жатады. Енді олардан ары қарай тарады ма, тарамады ма ұрпақ, Аллаху а'лам. Бірақ ата-бабаларында осындай жағдай болды. Және бұл жерде маймыл болыңдар деген кезде шынайы маймылға Алла Субханаху тағала оларды айналдырды. Бұл тек қана бір қорлау үшін айтылған нәрсе емес. Шынайы маймылдарға олар айналды. Одан кейінгі аятта, 67-ші аятта Алла Субханаху тағала осы сүренің негізгі атауы болған Бақара, яғни сиырдың мәселесін қозғайды. Иншалла, Алла нәсіп етсе, біз оны келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла Субханаху тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирук ва атубу илейк.